негізгі коронавирус диагноз қойылды дегенне қазір шошынбау керек та, қорықпау керек та. Неге десеңіз, жай тұмау тәрізді бүкіл жерге тарап бітті, оның қорқ. Дәл осылай халықты сабырға шақырған еліміздің жетекші инфекционист дәрігері ешқандай клиникалық көрініс болмаса да, коронавирусқа қатысты тест тапсырғанда вирус шығуы мүмкін дейді. Себебі салт ауысмалдаушымен жеңіл түрде ауырған науқас байланысқа түссе, вирустың жұғу қаупі 80%. Сондықтан да елімізде індетке шалдыққандар саны азаймай отырғанын алға тартады. Коронавирустың орташа түрінде өтетін ауру бар, және ауыр түрінде де өтетін клиникалық көрінісі бар. Осыған байланысты жеңіл түрде өтетін, және сонымен бірге салт ауысмалдаушы дейміз, мынау инкубациялық кезеңде, және содан кейінгіде де кейбір адамда адамның ағзасымен байланысты ешқандай клиникалық көрініс пайда болмайды. Бірақ ПЦР зерттеу жүргізгенде сол адамнан жаңағы вирусты тауға болады. Ал еліміздің мемлекеттік бас санитарлық дәрігері жұмыс беруші қарамағындағы қызметкерлерге полимеразды тізбекті реакция тесттерін негізсіз тапсыртуды тоқтату керектігін айтты. Себебі зертханаларда анализ тапсыратындардың қатары онсыз да азаймай тұр. Поэтому еще раз хочу обратиться к работодателям и населению. Жұмыс берушілердің қызметкерлердің тестілеуден өтуі туралы талабы зертханаға қосымша үлкен жүктеме жасайды. Себебі тестілеуге бірінші кезекте қажет адамдарға қол жетімділікті төмендетеді. Айта кетейік, күн сайын Қазақстанда коронавирусқа 30 мыңға дейін зертханалық зерттеулер жүргізіледі. Күні бүгінге дейін 1 миллион 400 мың сынама алынған полимеразды тізбекті реакция тесттерін 80% ақысыз негізде алынады. Нұрлан Сұлтанбек, Абзал Тұрабек, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.